Допингке қатысты талаптарды орындамайтын елдердің олимпиадалық жолдамалары азайтылады. Халықаралық олимпиада комитетінің президенті Томас Бах осы бастаманы қолдайтынын мәлімдеді. Айта кетейік, осының алдында халықаралық ауыр атлетика федерациясы жаңа ереже енгізіп, соған сәйкес Қазақстан, Ресей, Әзербайжан, Армения және Беларусь елдерінен екі спортшы ғана жазғы ойындарға қатысатынын жариялаған. Яғни Токиодағы олимпиадаға аталған елдерден бір ер және бір әйел спортшы бара алады. Себеп допинг қолданған жағдайлардың жиілеп кетуі. Яғни жоғарыдағы мемлекеттердің құрамалары 2008 жылдан бері допингке қатысты талапты кемінде 20 мәрте бұзған. Ал біздің елде осы аралықта 36 ауыр атлеттің қанынан тыйым салынған препарат табылып, әртүрлі уақытқа үлкен спорттан шеттетілді. Халықаралық олимпиада комитетінің атқарушы комитеті бұл бастаманы қолдайды. Өйткені осыдан кейін спортшылар әрбір қадам үшін өз-өзіне есеп беріп отырады деп ойлаймын. Басқа жағынан әртүрлі халықаралық және ұлттық федерациялардың жауапкершілігін арттырады.